Қазығұртта өрт 2024 республикалық командалық штабтық оқу-жаттығу жиыны өтті. Аталған шара табиғи өрттер туындаған кездегі іс-қимылдарға басқару органдарының азаматтық қорғаудың аумақтық кіші жүйесінің күштері мен құралдарының дайындық деңгейін арттыру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Оқу-жаттығу шеңберінде барлық өңірлерде профилактикалық іс-шаралар кешені сондай-ақ әрбір ведомство үшін жеке айқындалған тиісті кіріспелер бойынша азаматтық қорғау қызметтері және құралдарымен практикалық іс-қимылдар жүргізілді. Жиынға азаматтық қорғау жүйелерінің 200-ге жуық қызметкері мен 50 шақты техникасы қатысты. Осы шараға екі филиалдан өрт сөндіру автокөліктері бар, өрт сөндіруші қызметкерлері бар, инспекторлар бар. Сол барлығы 30 адам тартылды, сонда күштер. Бұл шараның өте жақсы нәтижесін береді деп ойлаймын. Өрт болмай қойсын, бірақ сол өрт болған жағдайда осындай әрекеттестік жасағанға өте жақсы. Оқу-жаттығудың басты мақсаты өрт сөндірушілермен мемлекеттік ұлттық табиғи парк қызметкерлерімен бірлесіп іс-әрекеттерін ұйымдастыру және де адамдарды тілсіз жаумен күресуге шақыру. Көп өрттер мына шекара жағынан келеді. Сол себептен осы Қазығұрт ауданында сондай оқу-жаттығу өткізіп жатыр қазіргі кезде. Жиын барысында облыс аумағында туындайтын табиғи өрттерді сөндіру жөніндегі аумақтық азаматтық қорғау жүйесінің күштері мен құралдарды басқару органдарының өзара іс-қимылы, өрттер туралы ақпарат алмасу тәртібі, өзара іс-қимыл жасайтын мекемелер мен қызметтер арасында және табиғи өрттерді жоюға қатысатын өртке қарсы құрылымдардың дайындығы пысықталды. Қазығұрт ауданынан Гүлнар Асқарқызы, Диана Алиқызы, жаңалықтар.